Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Нұр ауданына қарасты Кәрім Мыңбаев атындағы ауылда әрі қара қырылып жатыр. Індеттің шығуына не себеп? Кінәлілер кім? Все скрываются, молчат по всем признакам, там ящур, ничего там больше. Все дойки у моей коровы больны. Сәлден кейін жауабын айтамыз. Қаламызда ер адамның аузына темір арматура кіріп кеткен жан түршігерлік жол апаты болды. Жекеменшік балабақшалардың құны мемлекеттік мектепке дейінгі мекемелердің құнымен теңесті. Бұл өзгеріс кәсіпкерлерге қалай әсер етті? Ата-аналардың пікірі қандай? Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағандыдағы Нұра ауданының ауыл тұрғындары белгісіз індеттен қорадағы малдарынан айырылып жатыр. Кәрім Мыңбаев атындағы елді мекенде ірі қаралар сағат сайын арам өліп барады. Тіпті бір аптаның ішінде ауру 15-ке жуық малды қырып үлгерген. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Кәрім Мыңбаев ауылының халқы қорадағы саусақпен санарлықтай қалған малдарына ем-дом шараларын өздер жасайтын болған, өйткені малдаргерлерінің жұмысына өкпеміз қара қазандай дейді. Белгісіз індетке шалдыққан ірі қараларға қандай дәрінің берілгенінен бейхабар халық, мамандардың екпені барлығына бір инемен жасалатын айтады. Алған инелер бір инемен бәріне жасап атыр. Сосын мен айттым, мен жасатпаймын. Жоқ, қандай дезинфекция жасалған жоқ, укол беріп атыр, болды. Басқа түкті жоқ. Сұрасақ айтпайды ештеңені. Жұрттың сөзінше кесел ауылға бір апта бұрын келіпті, бірақ бұл ақпаратты шенеуніктер барынша жасырып келген дейді. Тұрғындар бұған дейін жоспарлы екпе жасалмағанын айтады. Кесірінен 20-дан астам малда тілі мен желініне жара шығып, дене қызуы көтерілген. Тіпті малдардың шөпке де зауқы жоқ екен, ал арам қатқан жануар саны 12. Все скрываются, молчат по всем признакам, там ящур, ничего там больше. Все дойки у моей коровы больны. Ты кем? Имен кім көреміз? Шқандай да табысымыз жоқ. Малдардың қандай індетке тап болғанын мамандарда білмей бастар қатып отыр. Сондықтан ауру жануарлардан қан сынамалары алынып, тексеріске жіберіліпті. Бірақ малдаргерлері аусыл емес пастерлез болуы мүмкін дейді. Көбінесе бұл кішкен ақсау бар малда. Анау ішкі дәреттерінде қарайып, және іш өту құбылыстары бар, қанталамалар. Соған болжап отырмыз. Шенеуніктер ауру тасқын суынан да келуі мүмкін деп болжайды. Малдардың ластанған суды да ішіп, індетке шалдығуы ықтимал. Ал халық инфекциялық кеселдің жуық арада емделмейтініне сенімді, өйткені жануарлардың жаппай қырылып жатқанын естіген кәсіпкерлер ірі қараларға қолданатын дәрілердің құнын екі есеге шарықтатқан. Енді ауылдықтар ауру адамдарға да ауыз сала ма деп қорқады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда адам шошырлықтай жол көлік оқиғасы болды. Қарағанды Шахтинск тас жолында Volkswagen Passat маркалы автокөліктің арматура тиелген тіркемесі шұғыл бұрылыста аударылып, артында келе жатқан көлікке соқтығысқан. Кесірінен ер адамның аузына темір арматура кіріп кеткен. Жол көлік оқиғасы кеше кешкісін 9-дардың шамасында орын алған. Зардап шеккен 1994 жылғы азамат дереу ауруханаға жеткізілді. Тіркемеден шашылған темір арматура Саньонг маркалы көліктің терезесін сындырып, азаматтың ауыз қуысына дейін тесіп кірген. Ер азаматқа облыстық медицина орталығында дереу ота жасалды. Дәрігерлер науқастың жағдайын орташа деп бағалап отыр. Науқасқа облыстық медицина орталығында ота жасалды. Тістері сынған, жақ сүйектері сынған. Соған бәріне ота жасалды. Қазір ол облыстық жақ сүйек ауруханада жатыр. Бүгін екінші ота жасалды. Жағдайы орташа деп айтуға болады, бірақ бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Зардап шегушіге ота жасап жатқан бейне жазба әлеуметтік желілерде жарияланып, көпшіліктің қызу талқысын тудырды. Науқастың ауыр халін камераға түсіріп алып, желіге таратып жіберген адамды тәртіп сақшылары іздестіруде. Себебі зардап шегушінің туысқандары бұл әрекетті ерсі көріп, барлық таратушыларды сотқа береміз деп отыр. Ал Volkswagen Passat көлігінің жүргізушісі болса, тіркемедегі арматураларды мықтап бекіткендігін айтқан. Ал оның не себепті аударылғандығын анықтау үшін тергеу амалдары басталып кетті. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бірінші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде, тиісті сараптамалар тағайындалды. Анар Қанатқызы, Олжас Қаппас, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал қаламыздың тәртіп сақшылары қарт адамдарды алдап арбау арқылы ақшаларын жымқырып келген алаяқтарды ұстады. Осыған дейін аурухана, зейнетақы қоры, банк және әлеуметтік қорғау бөлімінің қызметкерлері ретінде өздерін таныстырып, зейнеткерлердің сеніміне кіріп, қаражаттарын қолды қылған екі келіншекке қатысты іздеу жарияланған болатын. Өздеріңіз көріп отырғандай, осы фото робот арқылы жедел іздестірудің арқасында күдіктілерді тәртіп сақшылары қолға түсірген. Олар 23 пен 25 жастағы қала тұрғындары екендіктері анықталды. Прям. Проходите. Алдын ала тергеу барысында күдіктілер арам ойларын қалай іске асырғандығын жасырмай айтып берді. Олар қылмыстық әрекеттерін жүзеге асыру үшін егде жастағы адамдарды тауып алып, оларға өздерін банк, әлеуметтік қорғау бөлімі және медицина қызметкерлері ретінде таныстырып, көмек көрсетуге келгендерін айтқан. Содан соң сенімге кіру үшін қараймен бірге үйге кіріп, қал жағдайын сұрап, әңгімеге тартқан. Соңда зейнеткердің ақша тұрған жерін біліп, барлық соманы ұрлап кеткен. Бүгінге ұсталғандар қылмыстарын толықтай мойындап отыр. Және бұлардың осынау әрекеттерін туысқандарынан жасырғандығын да айтты. Күдіктілер Қарағанды және Теміртау қалаларында дәл осындай 19 қылмысқа қатысы бар екендіктерін мойындады. Аталған факті бойынша бүгінгі таңда алаяқ бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қарағанды облысының ішкі істер департаменті аталған күдіктілерден жәбір көрген басқа да облыс тұрғындарының бар екенін жоққа шығармайды. Сондықтан да жәбірленушілер болса 51-06-91 немесе 102 телефондарына хабарласуларын сұрайды. Қаламыздың оңтүстік шығыс ауданында орналасқан Строймарт құрылыс супермаркетінің жанында жердің астынан су бұрқақ пайда болды. Қала тұрғындарының айтуынша, бұл алғаш орын алып тұрған жағдай емес. Әлеуметтік желі арқылы тез таралған бұл видео түсірілім көпшіліктің қызу талқысына түсті. А что за это самое, что за труба? Это центральная холодная. Это холодная, наверное. Нет, горячая. А горячий, это что, горячей воды сейчас нет? Теплотранзит Қарағанды компаниясы бүгіннен бастап, ірі магистральдық қысым сынақтарын жүргізуде. Түс ауған шақта тап болған су бұрқақ дәл осы себептерден болды. Қала тұрғындарының айтуынша, судың биіктігі 4 метрге жуықтаған. Получается, я проезжал, ехал со стороны, вот, со стороны мечети ехал, тут был напор, то есть порыв какой-то, ну, а так, в принципе, ну, часто, не часто, ну, бывают у нас такие. То есть в Магдуке тоже было пару раз, там даже, по-моему, прорвало, но там, по-моему, машина врезалась. Магистраль, то есть там даже со смертельным исходом. Это, кстати, было месяца два назад. Еще раз хочу сказать, что... Кешегі күннен бастап магистралды жылу желісіне сынақтар жүргізудеміз. Бүгін біз қаламыз бойынша М5 магистралды жылу желісіне сынақтар жүргізген едік. Сол себепті де қала тұрғындары ойда жоқта болған су бұрқақты көрген болатын. Бірақ сынақ кезінде ондай болып тұрады. Жұмыс орындарда біздің қызметшілер тұрады. Олар каскада қызғылт түсті формада болады. Сол себепті де қала тұрғындарына аса сақ болуды сұраймыз. Теплотранзит Қарағанды компаниясы қаламызда әр жыл сайын ережеге сай жылу желісіне сынақтар жүргізеді. Су бұрқақ шамамен жарты сағаттан кейін тоқтады. Айта кетейік, сынақ мерзімі маусымның 9-ында аяқталуы тиіс. Ал айдың аяғында қала тұрғындарының үйіне ыстық су беріледі. Жаңабек Наров, Дина Әбдіғали, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар жөнінде. Шахарымыздағы жеке меншік балабақшалардың құны мемлекеттік балабақшалармен теңесті. Ағымдағы жылдың 1-ші маусымынан бастап мемлекет жеке меншік балабақшаларға бір балаға 26 000 теңге көлемінде субсидия төлейді. Ал ата-аналар өзгезегінде 11 000 теңге ғана төлейтін болады. Еске сала кетсек, осыған дейін жеке меншік балабақшалардың құны 18 000-нан жоғары болатын. Енді Пришахтинскінің кішкентай тұрғындарына балабақша кезегін жылдап күтудің қажеті болмайды. Себебі елді мекенде жаңа оқу жылынан бастап жаңа балабақшалар қолданысқа берілмек. Бүгінгі таңда қаламыз бойынша 6200 бала балабақша кезегінде тұр. Өкінішке қарай көп бүлдіршін кезегі жеткенше балабақша жасынан өсіп кетеді. Ендігі Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров ұзын сонар кезектер қысқаратындығын айтты. Себебі қаламызда бірнеше жаңа балабақша салынып, ата-аналар үшін қолжетімді бағамен қызмет ұсынбақ. Бұрын соңды мемлекет бір балаға 17 000 теңге төлеп отырса, ендігі 26 000 теңге төлеп, қызмет ақысының басым бөлігін өзі көтереді. Бұл жаңалықты Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров Ақжарқын балабақшасының ата-аналармен кездесу барысында мәлімдеді. Находясь
Бүгінгі таңдағы қаламыздағы басты мәселелердің бірі балабақша кезегі. Жекеменшік балабақшалар саны жетерлік болса да кезек жылжымайды. Себебі жекеменшік орталықтарда бір балашын 18 мыңнан 25 мың теңгеге дейін төлеуге тура келеді. Кезек мәселесін шешу үшін тұрғындардың жағдайын жақсарту мақсатында бағаларды теңестіру керек деген шешімге келдік. Жекеменшік балабақша құны мен мемлекеттік балабақша құны теңестірілгендігі ата-аналарды қатты қуантты. Бағалардың теңестірілгендігіне кәсіпкерлер де оң пікірін білдірді. Гүлнар Асмайлованың айтуынша, әр бүлдіршін балалық шағын сезініп, қоршаған ортаға бейімделіп өсуі қажет. Улыбка деп аталған бұл бала бақша 1970 жылы салынған болатын. 20 жыл бойы жекеменшік кәсіпкердің елігінде болдым. Бұл бала бақша 160 балаға арналып салынуда. Әр баланың балалық шағы жарқын болу керек. Бала кезінен қоғамға бейімделіп, мектепке дейінгі бастапқы білімді де алу керек. Кездесу барысында соңғы 2 жылдағы Қарағанды қаласындағы мектепке дейінгі білім беру жағдай жайында айтылды. Ағымдағы жылдағы соңғы 5 ай ішінде 6 жекеменшік балабақша ашылып, 550 бала мектепке дейінгі мекемеге орналастырылды. Я сегодня уже говорил. Биылғы жылы 1500-нан астам балаларды қамтып, балабақшаларды ашамыз деп жоспарлап отырмыз. 2018 жылдың соңына дейін балабақша кезегінің мәселесін толықтай шешеміз. 3 жас пен 6 жас аралығындағы балалардың барлығы дерлік балабақшаға бара алады. Сонымен қатар Бұршақ-Теңіз қаласында 280 балаға арналған жаңа балабақша жыл аяғына дейін өз жұмысына кіріседі. Қала әкімі Нұрлан Әубәкіров Бұршақ-Теңіздегі Бота балабақшасының да жай-күйін біліп қайтты. Мұнда бар жоғы 2 балабақша болатын. Енді олардың саны жаңа оқу жылынан артатын болады. Бота балабақшасы 150 балаға жоспарланып салынған. Алайда басшылықтың айтуынша, мұнымен тоқталып қоймай, кеңейетін ойлар да бар екен. Сонымен қатар, бұл балабақшада жеке автобус та болады. Қоғамдағы осал топтарға жататын жандар үшін автобус қызмет жасайды. Топ тәрбиешісі таңертең әр баланы үйіне алып кетіп, кешке үйіне жеткізеді. Адарешка балабақшасында жекеменшік мемлекеттік серіктестік жобасы аясында абадаттандырылып жатыр. Бұл мекемеде өз жұмысына ағымдағы жылдың 42 айынан кіріспекші. Аталмыш ғимарат 20 жыл көлемінде жекеменшік кәсіпкердің қолында болған. Қарағанды қаласы бойынша ағымдағы жыл жалпы саны 11 жекеменшік балабақша ашылмақшы. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жасөспірімдер арасындағы қылмыстық істің 60% ұрлық бойынша тіркелген. Оның ішінде Қарағанды, Теміртау, Жезқазған қалалары мен Абай ауданында осынау жастар арасындағы заң бұзушылықтар жиі болып тұрады. Ал бұзақылық жасайтын балалардың 40% әкесі немесе шешесі жоқ балалар екен. Сондай ақ өңірдегі жасөспірімдер арасындағы әрбір үшінші қылмыс топпен атқарылған. Прокурорлар, ата-аналар мен үйдің үлкендеріне жеткіншектерге ерекше көңіл бөлуді ескертеді. Балалардың қылмысы үшін әке-шешесі жазаға тартылмайды. Алайда ата-аналық міндетін атқармағандарға заңдық талаптар белгіленген. Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің Қарағанды облысы бойынша басқармасымен кәмелеттік жасқа толмаған тұлғалармен жасалған қылмыстарға талдау жүргізілді. Мұнда қылмыстардың динамикасы өткен жылмен салыстырғанда 50% төмен екендігі анықталды. Негізінен қылмыстың алдын алу үшін жасөспірімдер полициясы түрлі шаралар жүргізеді. Мұндағы ең басты рөл атқаратын ата-ана, жастардың өзін өз басқаруына және адамгершілік қасиеттерін игеруіне ықпал жасау қажет. Сонымен қатар балаларды еңбекқорлыққа тәрбиелесе, олар жеңіл жолмен пайда табудың жамандыққа жеткізетін ұғынып, қиын сынақтардан аман өтуіне септігін тигізбек дейді прокурорлар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қалалық нөмірі 1-ші мешітте көңілді жас 2017 атты балаларға арналған сауат ашу курсы басталды. Арнайы дәріс жеткіншектерді отансүйгіштік пен имандылыққа тәрбиелеу мақсатында ұйымдастырылып отыр. Мұнда мектеп оқушыларына жазғы демалыс уақытында дәстүрлі ислам дінінің негіздері түсіндіріледі. Ержігіт Оспанхан Қарағанды қаласының тұрғыны, Алматыда өнер мектебінде оқитын 2 баласын сауат ашу курсына беру үшін арнайы шақыртылғандығын айтады. Ата-ана балаларын өнерімен қоса діни білімдерді артып, имандылық пен кішіпейілділікке кішкентайынан бет бұрсын деген ниетпен мешітке келдік дейді. Бұл енді айлардың султаны, енді Рамазан айының енді мынадай бірінші қалалық мешітіне әуелі Аллаға сансыз мадақтар шүкір болсын.
енді бұл Алланы танытып, ақидасын танытып, баланың сауатын ашып берсін, машалла, ертең қияметте де бала әкеге жауап береді дейді. Мен әрі қуаныштым әрине. Балдарым бәрін өнерге тәрбиелеп отырмын. Өнермен қоса мынау діни сауатын ашып, имандылық, кішіпейілділік, Мұхаммед саласын пайғамбарымыздың көркем мінезін танытып, ақидасын танытып, Алланы танытып берсе, бұл сансыз шүкір айтамын. Сондықтан осы қалалық бірінші мешіттің имамдарына, осыны ұйымдастырып жатқан жамағатқа жалпы сансыз шүкірлер болсын. Көп-көп рахмет әрине. Жастарымыз ертең біздің болашағымыз. Осылар мәдениетті болса, білімді білікті болса, алғыр болса, Алланы танып атса, біздің еліміздің болашағы Алла қаласа әлі алдатып ойлаймын. Сауат ашу курсы Қарағанды облысының бас имамының ұсынысымен қасиетті Рамазан айында басталды. Курс аяғында мектеп жасындағы ұл-қыздар бірнеше топқа бөлініп, иман дін турасында дәрістер тыңдайды. Сауат ашу сабақтары дүйсенбіден жұмаға дейін күніне екі мезгіл өткізіледі. Білім беру жобасына 100-ден астам жасөспірім қатысады деп жоспарланып отыр. Қазіргі таңда 50 қыз және 50 ұл білім алуға ниет етіп сабақтарын бастап кеткен. Жалпы көңілді жаз атты сауат ашу курсы жазғы. Ол жерде мына мектеп қабырғасындағы қыз балдар және ұл балдар жеке-жеке өздері сабақ береді. Ол мынау маусым айының 5-нен шілде айының 5 аралығында болып өтеді және оқу тәртібі ол жаңағы мынау бірінші күннен бастап 5-ші күн аралығында болып өтеді және сенбі жексенбі күндері демалыс болады. Білім беру курсы қаламыз алғаш рет ұйымдастырылып отырған жоқ, осыған дейінде болған дейді мешіт қызметкерлері. Дегенмен биыл қатысуға тілек білдіргендердің қатары көбейіп, сауат ашу курсы танымдылыққа ие болған. Бағдарламаға сай мұнда балалар тек білім алумен ғана шектеліп қоймай, сонымен қатар көңілді сауықтыру шараларына да қатысатын болады. Жанайдар Мәкен, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Отыз бірінші мамыр дүниежүзілік темекіге қарсы күрес күні. Атаулы датаға орай облыстық саламатты өмір салтын қалыптастыру орталығының дәрігерлері студенттермен кездесу өткізді. Кездесу барысында шылым шегудің зияны түсіндіріліп, спорттың пайдасы насихатталды. Спортпен айналысудың пайдасы жайында саламатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары студенттер мен мектеп оқушыларына ашық сабақтар өткізді. Темекінің зиян жақтарын білмейтін жан жоқ, алайда соған қарамастан қолданатындар да аз емес. Орталық мамандары темекі тек зиян ғана емес, қалтаны қағатынын да айтып кетті. Мәселен, ең арзан темекі қорабы 300 теңге тұрады. Әр адам темекіге ақшасын жұмсап жатқанда ол отбасын жағдайын ойлауы қажет. Себебі ол ақшаған денсаулығына пайдалы дәрумендер алуға болады. Немесе бассейнге барып, уақытын жақсы өткізуге де мүмкіндік туады. Оның үстіне денсаулығы да жақсарып қалады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 1988 жылғы шешімімен 31 мамыр әлем бойынша темекіге қарсы күрес күні деп жарияланды. Ресми мәліметтерге сүйенсек, әлемдегі шылым шегетін адамдардың тең жартысы осы жағымсыз әдеттен көз жұмады екен. Ал дені сау ұрпақ ел болашағының кепілі. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Медицина тақырыбын жалғастырайық. Қарағанды қаласының перзентханасында бір күнде орта есеппен 10-нан астам жүкті әйел аман есен босанады. Бұл жылына 4200-дей сәби дүниеге келеді деген сөз. Алайда экологияның нашарлығынан бала туу саны азайып барады дейді акушер-гинеколог Қарлығаш Майжақанова. Маманның денсаулық сақтау саласында жұмыс істеп жүргеніне 34 жыл болған. Медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі қарсаңында жоғары білікті дәрігердің бір күндік жұмысымен арнамыздың тілшісі танысып қайтты. Осыдан 12 жыл бұрын менің балам тазы сол кезде босандырып алған. Мен тағы да қызымды босандыруға бұл сөзіне қолына түстім. Көп-көп рахмет, денсаулығыңыз мықты болсын сізге. Осындай көп қуаныштарға иеленеміз. Акушер-гинеколог дәрігер Қарлығаш Майжақанова жас аналар қауымынан жылы лебіздерді көп естейді. Әріптестерінің айтуынша, білікті маманға әрқашан сұраныс көп. Өзінің еңбек жолын Сәтбаев қаласынан бастаған ол, Қарағанды қаласының перзентханасында 30 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Мен барлық бөлімдерде жұмыс істеп көрдім, алайда бәрінен перзентхана бөлімі жақын болды. Сол жерде 10 жыл еңбек еттім. Бұл нағыз қайнап тұрған жұмыс ошағы. Себебі біз тек өзіміз үшін ғана емес, ана мен сәбиге де жауаптымыз. Олардың бар жағдайын жасау біздің міндет. Аналар үшін 9 ай бойы құрсағында нәресте көтеру оңай емес қой.
Екінші физиологиялық бөлімнің меңгерушісі сағат таңғы 8-ден бастап жұмыс орнында отырады. Қарлығаш Майжақанова 70 жаста және бүгінде зейнетке шыққан. Соған қарамастан еңбек етуден жалыққан емес. Осы айда акушер-гинеколог 7 рет кезекшілікке шығады. Мұндай жұмыс тәртібіне үйреніп қалдым, дейді ол. Қарлығаш Сәбитқызы біздің тілшімізге табысты болудың құпиясымен бөлісті. Знаете, секрет нашего успеха в том, что надо любить свою работу и любить пациентов, с которыми ты работаешь. Жаңабек Наров, Дина Абдығалиева, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымыздың соңында хабарландыру, ертең 7 маусым күні Майқұдықта құрылысы аяқталған дене шынықтыру, сауықтыру кешені қолданысқа беріледі. Спорт орталығының ашылу салтанатына облыс әкімі Ерлан Қошанов, Ұлттық олимпиада комитетінің президенті Тимур Құлыбаев және кәсіпқой бокстан әлем чемпионы жерлесіміз Геннадий Головкин қатысады. Спорт кешеніне атақты жерлесіміз әлемге 3G лақабатымен танымал Геннадий Головкиннің есімі берілді. Себебі былғары қолғап шебері аталмыш елді мекеннің тумасы болып табылады. Үш қабатты кешенде 100 көрерменге арналған зал, 4 жолақты бассейн және бокс залы жұмыс істейді. Дене шынықтыру, сауықтыру орталығы заманауи спорт жабдықтармен жабдықталған. Мұндағы спорт үйірмелері балалар үшін тегін болады деп күтілуде. Қалалық әкімдік шаһар тұрғындары мен қонақтарын ертең 17:00 болатын ашылу салтанатына шақырады. Ресми шарадан бөлек айтулы күнге орай мәдени бағдарлама да ұйымдастырылады. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.